Фариза Рух Жанартауы. Атырауда осындай атаумен көрнекті ақын, халық жазушысы Фариза Оңғарсынованың туғанына 85 жыл толуына орай әдеби танымдық конференция өтті. Жиында ақынның өлеңдері оқылып, өмірі мен шығармашылығы жайында сөз болды. Фариза өткен ғасырдың 70-ші жылдары дауылды жырлар мен қазақ поэзиясына енді. Көз тірісінде талантымен, дүниетанымымен қайталанбайтын, өршіл мінезімен өлеңді өлшеусіз биікке көтеріп, қазақ әдебиетін көркем сөзін әлемдік кеңістікке танытты. Поэзия падишасының жарқын бейнесі мен жауқар жырлары бүгінде халықтың жүрегінде, ұрпақ жадында мәңгі сақталады. Шараға жиналғандар Фариза ескерткішіне барып, гүл шоқтарын қойды. Фариза бүкіл қазаққа ортақ ақын. Оны оңтүстікте, солтүстікте, батыста, шығыста өзімнің ақыным деп есептейді. Фаризаның ұлылығы да, бақыты да, кемеңгерлігі де, ұрпақтарының поэзиясының өміршеңдігі де осыдан деп ойлаймын.